Ел жаңалықтар, ел аумағында синтетикалық есірткі сатумен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Тәркіленген психотропты заттардың жалпы салмағы 6 келіге жоқ. Қара нарықтағы құны 190 миллион теңге шамасында. Олар есірткіні Өскемен мен Алматыда әлеуметтік желінің көмегімен таратқан. Яғни өздері ешбір адаммен тікелей байланысқа шықпай тауардың қай жерде екенін интернет арқылы хабарлап отырған. Өскеменнің 4 тұрғынын жергілікті полицейлер өздері қолға түсіріп, басқа 2 адамды алматылық әріптестерінің көмегімен ұстады. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелерінің жасы 20 мен 45 жас аралығында. Іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Заңсыз айналымнан 6 килограммға жуық синтетика есірткі заты тәркіленді. Және 19 мыңнан астам бірреттік дозаны өткізуге жол берілмеді. Ақтөбе қаласының 50 жастағы тұрғыны есірткі затын дайындау үшін саяжай аумағында қарасоры өсірген. Заңсыз есірткі саудасымен айналысудың жалпы 6 дерек анықталды. Мәселен, 46 жастағы шаһар тұрғыны бір келіден астам есірткіні сатпақ болғаны үшін ұсталды. Оның тұрғылықты мекенжайын тексеру кезінде 3,5 келі марихуана табылды. Сондай-ақ, Петропавл тұрғыны ауласына 100 деген түп қарасоры өсіргені әшкереленді.